Барыс биылғы маусымды сәтті бастады. 8 ойыннан кейін 19 ұпай жинаған Астана командасы құрлықты хоккей лигасының шығыс конференциясында топ басында келеді. Бүгін Барыс Сібірмен айдынға шығады. Елордалық хоккейшілер бұл командамен Барыс аренада 2 кездесу өткізеді. Қарымта матч жексенбіге жоспарланған. Сібір қазір шығыс конференциясында 9-шы орында тұр. Бұл кездесуде Барыс қорғаушысы Александр Липин айдынға шыға алмайды.